Еліміздің жоғары оқу орындарында академиялық дербестік жүйесі толығымен келер жылдың ортасында енгізеді. Бұл туралы жоғары және жоғары оқу орындарынан кейінгі білім департаментінің директоры Дархан Ахмат Заки мәліметті. Яғни университет жетекшілері оқу бағдарламасын өз қалауы бойынша қалыптастыра алады. Сондай-ақ басқару дербестігін беру үрдісі де өз жалғасын табуы тиіс. Қазіргі таңда 3 университет акционерлік қоғам мәртебесіне ие. Алдағы уақытта тағы 25 жоғары оқу орны коммерциялық жүйеге өтеді. Енді бұл оқу орындары қосымша қаржы көздерін табуға міндеттеледі. Қаржыландыру қайдан болуы мүмкін? Қазіргі тұрғыда оны өндірістен келеді деген ойдамыз. Өйткені егер өндіріс жағынан таза қызығушылық болмаса, онда кез келген ізденіс, ол өздеріңіз білесіздер, қалып қояды. Яғни қоса қаржыландыру жүйесі мемлекет тарапынан бөлінген ақшаға ғылыми топтар өндірістен алынған өзінің инвестор табу болады.